саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Номері 3-ші дәріс тақырыбы. Физиканы оқыту әдістері. Сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Қарастыратын бірінші сұрақ оқыту әдістерінің классификациясы. Екінші сұрағымыз физиканы оқытудың жаңа педагогикалық технологиялары. Және де қарастыратын үшінші сұрағымыз оқыту әдістері мен ғылыми танымның әдістерінің байланысы. Оқу-тәрбиелік процесс. Мұғалімнің оқыту қызметінің және оқушының оқу қызметінің екі жақты үйлестірілген процесі. Сондықтан оқыту тәсілі деп оқушының танымдық және практикалық қызметін ұйымдастыратын, олардың білім мазмұнын игеру мен оқыту мақсаттарына жетуді қамтамасыз ететін мұғалімнің мақсатты іс-әрекеттер жүйесін айтамыз. Дидактика мен жеке әдістемелер тарихы көрсеткендей, оқыту әдістемелері оқыту мақсаттары мен білім мазмұнына тәуелді болып келеді. Әдіс оқу-тәрбие жұмыстарының алдында тұрған міндеттерді дұрыс орындау үшін мұғалім мен оқушылардың бірлесіп жұмыс істеу үшін қолданатын тәсілдері. Әдіс арқылы мақсатқа жету үшін істелетін жұмыстар ретке келтіріледі. Оқыту әдістері бұл мұғалім мен оқушылардың оқу-тәрбие жұмысының міндеттерін шешуге бағытталған өзара бірлескен іс-әрекет тәсілі. Оқыту әдісі бұл қоғамның білім беру мекемесіне деген әлеуметтік тапсырысына тәуелді әлеуметтік категория. Себебі ол қоғамның білім беру ұйымдарының алдына қойған әлеуметтік сұранысына байланысты. Оқыту әдістерінің жүйесі білім мазмұнына да байланысты. Білім мазмұнының кез келген өзгерісі оқыту әдісін таңдауға әсер етеді. Бәрімізге белгілі, өсіп келе жатқан ұрпақты оқыту мақсаттары үстем еткен қоғам дүниетанымның әлеуметтік мақсаттарына сәйкес өзгеріп, толықтырылып отырды. Оқушыларда білімдер, іскерлік пен дағдыларды қалыптастырумен қатар мектеп алдында өсіп келе жатқан ұрпақты дамыту мен тәрбиелеумен байланысты міндеттер кешені тұр. Оқу-педагогикалық қызметтегі іс-әрекет тұрғысы негізінде Бабанский оқыту әдістерін үш топқа бөледі. Бірінші ол оқу-танымдық іс-әрекеттерді ұйымдастырудың әдістері. Әдістердің бірінші тобына сөздік, көрнекілік және практикалық әдістер енеді. Екіншіден оқу іс-әрекетін ынталандыру әдістері. Ынталандыру әдістерінің тобына осы топқа тән әдістер, танымдық ойындар, пікірталас, мадақтау енеді. Үшінші іс-әрекетті бақылау әдістері, бұл жерде бақылау әдістері тобына ауызша және жазбаша тексерудің әр алуан әдістері, жеке және фронтальды сұрау, бақылау жұмыстары, диктанттар, рефераттар, дидактикалық карточкалармен жұмыс жатады. Танымдық іс-әрекет сипаты, білім көзі, оқу-педагогикалық іс-әрекетті ғылымның әдістемалық тұрғыларының негізінде оқыту әдістерін кестеде көрсетілгендей топтастыруға болады. Топтастыру негіздемесі танымдық іс-әрекет сипаты, білім көзі, оқу-педагогикалық іс-әрекет тұрғысынан және де ғылым методологиясы жатады. Ал енді осыларға сәйкес әдіс топтар танымдық іс-әрекет сипаты бойынша түсіндірмелі, иллюстративті, репродуктивті, проблемалы, мазмұндау, эвристикалық, зерттеушілік жатады. Білім көзі бойынша сөздік, көрнекілік, практикалық. Оқу-педагогикалық іс-әрекет тұрғысы бойынша оқу-танымдық іс-әрекетті ұйымдастыру, оқу-танымдық іс-әрекетті ынталандыру, оқу-танымдық іс-әрекетті бақылау және де ғылым методологиясы бойынша теориялық, эмпирикалық болып бөлінеді. Оқушылар ақпаратты әртүрлі білім көзінен алады. Осы тұрғыдан білім көзіне байланысты барлық оқыту әдістерін үш топқа бөлуге болады. Сөздік, практикалық, көрнекілік. Енді сөздік деп әдісте басты білім көзі сөз. Әңгімелеу, түсіндіру, әңгімелесу, лекция сөздік әдістер. Сөздік әдіске оқушылардың кітаппен, оқулық анықтамалықтар, ғылыми әдебиеттермен жұмыс істеуде жатады. Практикалық әдіс есеп шығару мен оқушылардың жұмыстары, яғни зертханалық жұмыстар мен физикалық практикумдар, үй эксперименті жатады. Осы әдісті қолдану барысында оқушыларда білімдерін есеп шығару үрдісінде қолдана білу, білігі мен белгілі бір эксперименталды білім мен дағдылар, өлшеуіш жүргізуге жүргізе білу, өлшеуіш құралдардың шкаласының құнын анықтау, электр сібектерді оқып, оны құру қалыптасады. Бұл жұмыстардың нәтижесі оқушылардың білімдері мен іскерліктерінің негізгі көзі болып табылады. Және де көрнекілік әдістер тобына білім көзі бақылап, зерделеу болатын әдістер жатады.
Оқушылар бақылап қарап, оның нәтижесіне эксперименттік фактларға бой жүгіртіп, талдап, қорытынды жасап, жаңа білімге жетеді. Көрнекілік әдістер томына демонстрациялы эксперимент пен иллюстративтік әдіс, яғни суреттер, сызбалар, кестелер, механикалық модельдерді, диапозитивтерді көрсету жатады. Бұл әдіске экскурсияны жатқызуға болады. Физика мұғалімі оқу процесін ұйымдастыруда, оқу әдістерін таңдауда, мектептердің оқу тәрбие жұмысының ұзақ уақыттық практикасына негізделіп жасалған жалпы әдістемелік қағидалар болып табылатын дидактикалық принциптерді басшылыққа алады. Бұл принциптер өз пәнін оқытуда білім беру және тәрбие беру міндеттерін неғұрлым ойдағыдай шешуді қамтамасыз ету үшін мұғалімнің қалай әрекет жасауға тиістілігі туралы нұсқаулықтарды қамтиды. Методиканың мәні метод әдіс деген сөзден шыққандықтан оқыту әдісі деген ұғым физиканы оқытудың бірнеше жолын қарастырады. Олар кешенді әдіс, жобалық әдіс, дедуктивтік және индуктивтік әдіс. Сонымен оқыту әдісі ұғымы оқытудың мазмұнына, оқу жұмысының барысына, оқу ісін ұйымдастыруға әртүрлі шығармашылық шараларға негізделеді. Мұғалімнің білім беру іскерлікке дағдыға үйретеді және оқушылардың осыларды меңгеруі оқытудың әртүрлі әдістерімен жүзеге асады. Физика ғылымының өзіндік зерттеу әдісі болатын секілді физиканы оқытудың да өз әдісі бар. Оқыту әдісі деп мұғалімдердің оқушыларды біліммен қаруландыру тәсілдерін және материалды қабылдату айла шараларын айтады. Оқыту әдістері көп тармақтан тұратын көп компонентті ғылыми практикалық ұғым. Оқыту әдістерін ғылыми негізде талдау жасасақ, оған әртүрлі тұрғыдан анықтама беруге болады. Оқыту әдісі оқытушы мен оқушының бірлесіп жұмыс істеу тәсілдері. Оқыту әдісі оқу үрдісіндегі алға қойылған мақсатқа жету үшін қойылып, мұғалім мен оқушылардың бірігіп атқаратын қарекеті. Оқыту әдісі оқу үрдісіндегі педагог пен оқушының арасындағы өзара әрекет. Оқыту әдісі оқушыларға білім беретін жол. Оқыту әдісі оқушылардың танымдық процесін және олардың жеке басының дамуын ұйымдастыру формасы. Оқыту әдісі оқу үрдісін оптималдандырудың бір амалы. Мұндай тұжырымдамалардың барлығының түпкі мақсаты оқушылардың білім алуының тиімді жолы мен әдіс амалын анықтау болып табылады. Оқыту әдістерін зерттеу негізінен дидактиканың міндеті, ал жеке пәнді оқыту оның ішінде физиканы оқыту әдістемесінің мақсаты физика мазмұнының ерекшелік сипатына лайықты, сабақта оқыту әдістерінің тиімді тәсілдері мен әдістемелік амалдарын қолданудың жолдары мен формаларын анықтау. Мектеп өмірінде оқыту әдістерінің бірнеше түрлері қолданылатыны белгілі. Сондықтан оларды классификациялау принциптері де әртүрлі. Олардың ішінде дұрыс деп қолданып келген принцип оқушылардың алдын алатын білім көздеріне және мұғалім мен оқушылардың бірлесіп жүргізетін қызметіне байланысты классификациялау. Бұл принцип тұрғысынан оқыту әдістері үш түрге бөлінеді. Сөзбен баяндау әдістері, көрнекілік әдістер, практикалық әдістер. Әңгіме оқу материалын ауызша баяндау. Ахмет Байтұрсынов сөзден әңгімелеп әңгіме шығару өнері үй салу өнеріне ұқсас дейді. Сөз өнерінің айшықты болуы сөздің дұрыстығына, тілдің анықтығына, дәлдігіне, көркемділігіне, тіл тазалығына байланысты екенін дәлдеп, алмастыру, кейіптеу, бейнелеу, әсерлеу тәсілдерінің мәнін ашады. Әңгімелесу дегеніміз біріншіден мұғалім оқушыларда бар білімдерге практикалық тәжірибемен тәжірибелік көрсетулерге сүйеніп, сұрақтардың көмегімен оқушыларды жаңа білімдер түсінуге алып келетін оқыту әдісі. Әңгіменің екінші түрі бұл мұғалімнің материалды дәйектілікпен, бейнелі түрде, диалогпен үзбектемей баяндап беруі. Оның қолданылатын мақсаты, біріншіден оқушыларды өнертабыстардың және физикалық заңдарды ашудың тарихы мен ғалымдардың өмір баяндарын айтқанда, екіншіден ғылым мен техниканың жетістіктерін және даму болашағымен таныстырған кезде, үшіншіден табиғат пен техникалық қондырғыларды бақыланатын құбылыстарды сипаттағанда, төртінші оқып үйренілетін физикалық құбылыстар мен заңдардың құралдар мен техникалық құралдардың ғылымда техникада қолдануын оқып үйренгенде. Енді әңгіме арқылы жаңа білімді хабарлау үшін оған кейбір қойылатын талаптар бар. Енді осы талаптарға тоқталуы керек. Мұғалімнің фактілер оқиғаларға берген бағасының болуы.
әңгіменің оқушылардың адамгершілігіне әсер етуі, әңгіменің әсерлігі, ой-пікірдің дұрыстығын дәлелдейтін жарқын және нанымды мысалдардың фактілердің жеткіліктігі, әңгіменің жүйелілігі болу керек, әңгімеде дәлелді және ғылыми фактілердің болуы, тілінің қарапайымдылығы және түсініктілігі болу керек. Әңгімелесу әдісінің артықшылығы мен кемшілігіне тоқталып өтетін болсақ, әңгімелесу әдісінің артықшылығы ес пен тілді дамытуы, оқушылардың оқу танымдық қызметін белсендетуі, оқушылардың білімінің белгілі болуы, жақсы диагностикалық құрап, үлкен тәрбиелік күші бар. Ал кемшілігі уақыттың көп кетуі, қауіп элемент бар сонымен қатар. Оқушы дұрыс жауап бермеуі мүмкін, оны басқа оқушылар естіп, есінде сақтап қалады. Әңгімелесу оқытудың диалогтық әдісі. Мұғалім оқушыларға мұқият ойластырылған сұрақтарды жүйелі қою арқылы олардың жаңа оқу материалын меңгеруіне жағдай жасап, бұрын оқылған материалдарды қалай меңгергенін тексереді. Әңгімелесу бұл дидактикалық әдістердің ескі түрі, оны Сократ шебер түрінде қолданған, сондықтан әңгімелесу әдісін Сократ әдісі деп те атайды. Түсіндіру жеке ұғым құбылыстарды құралдар, көрнекі құралдардың жұмыс істеу әдіс тәсілін ауызша баяндау. Түсіндіру әдісіне қойылатын талаптар, сұрақтарды дәл және анық тұжырымдау, себеп-салдар байланысын ашып дәлелдер келтіру, салыстыру, қатар қою, ұқсату, жарқын мысалдар қолдану жүйелілік. Түсіндіру оқыту әдісі ретінде әр жастағы балалар тобымен жұмыста кең қолданылады. Бірақ орта және жоғары сатыларда оқу материалдарының күрделеніп, оқушылардың ақыл ой жұмысының мүмкіндіктері өскенде, бұл әдіс кіші жастағы оқушылармен жұмысқа қарағанда көбірек қолданылады. Сөзбен баяндау әдістері мұғалімнің ауызша түсіндіруі арқылы жүзеге асырылады. Оқушыларға берілетін білімнің негізгі көзі мұғалімнің сөзі, ал мұғалімнің әрекеті сөзбен түсіндіру. Оқушылардың қызметі міндеті тыңдау, ойлану. Мұғалімнің оқу материалын ауызша сөзбен баяндау әдісі әңгімелеу, әңгімелесу, түсіндіру дәріс арқылы жүргізіледі. Әңгімелеу оқу материалын сабақта диалогсыз тек мұғалімнің өзінің өздіксіз сөзбен ауызша баяндау тәсілі. Бұл тәсілді қолданудың мақсаты мынадай. Физикалық заңдар мен жаңалықтарды ашылуы тарих мен физика ғылымдардың өмір баянымен оқушылар таныстыру қажет болғанда, ғылым мен техниканың жетістіктерімен даму перспективаларымен мектеп оқушыларын таныстырғанда, физикалық заңдар мен құбылыстарды ғылымдағы техникада өмірде қолдануын түсіндіргенде, табиғатта және техникалық қондырғылардың байқалатын физикалық құбылыстарды баяндағанда. Әңгімелесу мұғалім оқушыларда бар білімге практикалық тәжірибе мен тәжірибелік көрсетулерге сүйеніп, сұрақтардың көмегімен оқушыларды жаңа білімді түсінуге және меңгеруге алып келетін оқыту әдісі. Материалды әңгімелеу әдісімен баяндау мұғалім мен оқушы арасындағы диалог түрінде өтеді. Мұғалім тәжірибелер жасап көрсетіп, немесе мектеп оқушылары орындайтын тәжірибелерге сүйеніп, оларға сұрақтар қояды. Диалог түрінде жүргізілетін әңгімелесу тәсілі арқылы физикалық заңдар түсіндіріледі, физикалық құбылыстардың мәні ашылып көрсетіледі, физикалық ұғымдар қалыптастырылады, оқу материалдары қайталанып бекітіледі, оқушылардың алған білімі іскерліктері дағдылары тексеріледі. Түсіндіру бұл мұғалімнің курстың неғұрлым күрделі мәселелерін дәйектілікпен қатаң логикалық тұрғыда баяндап беруі. Физиканы оқытуда түсіндіру әдісінің мынадай оқу міндеттерін шешу кезеңінде қолданылады. Физикалық құбылыстардың мәнін неғұрлым жалпы физикалық теориялар негізінде ашқан кезінде, денелердің физикалық қасиеттерін заттардың атомдық молекулалық құрылысы туралы түсініктер мен электрондық теория негізінде түсіндіргенде, физикалық заңдардың мәнін оқып үйрену мен олардың арасындағы байланысты ашқанда, физикалық құбылыстар мен заңдарға негізделген технологиялық процестердің мәнін оқытып үйренген кезде. Түсіндіру көбінесе әңгімелесу әдісімен ұштастырылып отырады. Мұғалім оқушыға өз пікірлерін айтып, өзінше түсінік беруді ұсынады. Дәріс әңгімелеумен және түсіндірумен салыстырғанда баяндаудың үлкен ғылыми қатаңдығымен және едәуір ұзаққа созылатындығымен сипатталады. Дәріс әдісін негізінен жоғары сыныптарда қолдануға болады, өйткені ол оқушылардан ұзақ уақыт бой тұрақты зейін қоюды, жоғары дәрежеде дамыған абстрактілі ойлауды, дәріс барысында негізгі идеяларды
қорытындыларды, заңдардың тұжырымдамаларын, формулалар жазып отыру іскерліктерін талап етеді. Көрнекілік әдіспен оқу материалын түсіндіргенде мұғалім көрнекі және техникалық құралды қолдану арқылы физикалық құбылыстарды, процестерді, денелерді, заттарды көрсетеді, демонстрациялайды, иллюстрациялайды, қолдарына ұстатып сездіреді. Бұл жағдайда мұғалімнің сөзі қосымша рөл атқарады, ал оқушылардың алатын білім көзі көрнекті құрал болып табылады. Мұнда мұғалімнің оқыту қызметі көрсету мен демонстрациялау, сабақтағы оқушылардың оқу қызметі бақылау, эксперименттік фактілерді көріп ойлану, қорытынды жасау, білім қорын байыту. Көрнекілік әдістердің түрлеріне демонстрациялық эксперимент, схема, плакат, сызу, сурет, кино, диафильмдер жатқызуға болады. Педагог Каменский көрнекілік әдісті мұғалім үшін алтын ереже санаған, себебі оның нәтижесінде оқу материалын оқушылардың нәтижелі қабылдауына мол мүмкіндік туады. Практикалық әдістерге. Физиканы оқыту процесінде жүргізілетін лабораториялық жұмыстар, физикалық практикумдар, сыныптан тыс бақылаулар жүргізу, есеп шығару жұмыстар жатады. Олар оқушылардың эксперименттік өлшеу, зерттеу, жалпы еңбектік іскерліктері мен дағдыларын қалыптастырады. Оқушылардың өз беттерінше әртүрлі практикалық жұмыстарды орындауы, ізденіп ойлануы, есеп шығаруы олардың алатын білім мен іскерліктерінің көзі болып саналады. Мұнда мұғалімнің қызметі жұмысқа түсініп, нұсқау беру, тексеру, қорытынды жасауға көмектесуі жатады. Бұл көрсетілген әдістердің ешқайсысын әмбебап әдістер деп қарастыруға болмайды. Олардың қолдану оқыту мақсаттарының түрлеріне сай келуі тиіс. Сабақта олар көбіне аралас түрінде қолданады. Мысалы, мұғалімнің сабақта ауызша баяндап түсіндіру көбіне көрнекі құралдарды пайдаланып, физикалық экспериментті демонстрациялаумен, яғни көрнекілік әдіспен қос қабат жүреді. Сондай ақ материалды сөзбен түсіндіру көбіне практикалық әдіспен бірігіп пайдаланып отырады. Кітаппен жұмыс, яғни кітап білімнің қайнар көзі. Оқушылар физика оқулықтарымен жұмыс істеп, белгілі физикалық білім жүйелерін меңгереді. Ғылыми көзқарастарын қалыптастырады, ой өрісін дамытады, өзігінен жұмыс істей білуге дағдыланады. Материалды қабылдау үстінде де оны пысықтау және қайталау кезеңдерінде кітаппен жұмыс істейді. Физиканы оқытуда жаңа педагогикалық технологиялар тақырыбына тоқталатын болсақ, бұл жерде технология деген сөздің технология кез келген іс-әрекетте қолданатын әртүрлі әдістер мен құралдардың жиынтығы. Шеппель технология бұл өнер, шеберлік, ептілік, іскерлік әдістердің жиынтығы жағдайының өзгеруі десе, Чошанов технология бұл дидактикалық жүйенің құрамды бөлігі деп анықтама береді. Және де педагогикалық технология дегеніміз, міне мысалға Беспалько педагогикалық технология дегеніміз тәжірибеде жүзеге асырылатын белгілі педагогикалық жүйенің жобасы, ал педагогикалық жағдайларға сай қолданылатын әдіс тәсілдер оның құрамды бөлігі ғана. Оқыту әдіс үрдістерін жүзеге асырудың мазмұндық техникада педагогикалық ұйымдастыру мен жүзеге асырудың жобасы деп түсіндіреді. Ал Лихачев бұл оқытудың формасын, әдісін, тәсілін, тәрбиенің құрылымын жинақтауды анықтайтын психологиялық, педагогикалық құралдардың жинағы деп қарастырады. Сонымен қатар міне Селевко, Воронов міне оларда өздерінің пікірлерін айтып кетеді. Селевко педагогикалық технология түсінігін үш аспект бойынша қарастырады: ғылыми, бейнелеу үшін жүргізу және нақтылы жүргізу. А Воронов педагогикалық технология бұл тиімді оқыту жүйесін құрумен айналысатын жаңа бағыт деп есептейді. Енді сонымен қатар педагогикалық технологияларға берілген қысқаша анықтамалар бар. Олар міне мына жерде Беспалько, Монахов, Кларин, Волков деген сияқты ғалымдар да өз пікірлерін айтып өткен болатын. Педагогикалық технология құрылымы оқу үдерісін ұйымдастыру, білім алушылардың оқу іс-әрекетіндегі әдістер мен құралдары, материалдарды меңгерту барысында оқушының қызметі, оқыту үдерісінің диагностикасы жатады. Жаңа педагогикалық технология мақсаты оқытуды ізгілендіруі, яғни оқу құралдары оқушылардың өздігінен танымдық іс-әрекетін жүзеге
жүргізе алатындай болу керек. Жаңа педагогикалық технология түрлері өте көп. Олардың тек бірнешеуіне тоқталып өтетін болсақ, ойын технологиясы, проблемалық оқыту технологиясы, сын тұрғысына ойлау технологиясы бар. Ойын технологиясы, ол педагогикалық ойындар технологиясы дегеніміз педагогикалық жұмысты ойын түрінде ұйымдастырудың әдістері мен тәсілдерінің жиыны. Ойын түріндегі жұмыстар сабақ үстіндегі қолайлы деген жағдайларда пайда болып, оқушылардың қызықтырушы құрал ретінде қолданылады. Проблемалық оқыту мұғалім басшылығымен қиын мәселелерді туғызу және оқушылардың белсенді түрде өз беттерімен мәселелерді шешу қорытындысында олардың ойлау қабілеттері дамып, шығармашылық іскерліктер мен дағдылар қалыптасуына жағдай жасалады. Ал сын тұрғысынан ойлау технологиясы мақсат пен міндеттердің орындалуы мынадай ұзақ жоспарлар арқылы іске асады, яғни ассоциация, бірлестік, қызмет, көзқарасын талдау мен дәлелдеу түрлерін қорғау деген сияқты. Сонымен қатар деңгейлік саралау технологиясы бар. Деңгейлік оқыту технологиясы мақсаты әрбір оқушы өзінің даму деңгейінде оқу материалын меңгеруімен қамтамасыз етеді. Сонымен қатар жекелеп оқыту технологиясы, топты оқыну технологиялары, міне мына жерде қысқаша анықтама берілген, мына слайдқа назар аударып қарап алуларыңызға болады. Сонымен қатар кезеңдеп оқыту технологиясы. Енді жеке пәндік педагогикалық технологияның өзі әсерлі сабақтар жүйесіне негізделген технология болып бөлінеді. Және де ерте және ыждағатты сауаттылыққа оқыту технологиясы. Технология мазмұны оқу процесі бала миының танымдық қуатын жан жақты жандандыра отыра қызметімен қатынастары арқылы баланың табиғи ойлауына негізделген. Енді мына әсерлі сабақты жүйесіне негізделген технологияның мақсаттық бағыттарының өзі қалыпты білім шеңберлік дағдыны меңгеру, ойлау қызметіне математикалық тәсілдерді меңгеру, қабілетті балаларды дамыту болып бөлінеді. Өзіндік даму технологиясы да, яғни мақсат бұл жерде Монтессори мақсаттық бағыты жан жақты дамыту, жекелікті тәрбиелеу, бала санасында ойлау қызметі мен пәндердің түзгіштерін біріктіру, яғни басты мақсаты оқыту дағдысы, қолдағы ұсақ моторлар есті дамыту. Дамыта оқыту технологиялары бар. Бұл жерде Занковтың дамыта оқыту жүйесі, Илькоин және Давыдовтардың дамыта оқыту технологиясы қарастырылып өтеді. Модульдік оқыту технологиясы дегеніміз қандай да бір жүйенің ұғымның нақтылатын біршама дербес бөлігі. Оқу модулі қайта жаңғыртушы оқу циклы ретінде үш құрылымды бөліктерден тұрады. Кіріспеден, сөйлесу бөлімнен және қорытынды бөлімнен тұрады. Әр оқушы оқу модулінде сағат саны әртүрлі болады. Бұл оқу бағдарламасы бойынша сол тақырыпқа тақырыптар тобына немесе тарауға бөлінген сағат санына байланысты. Енді бүгінгі дәрісіміздің бойынша білімді пысықтауға және бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Оқыту әдісі деген не? Оқыту әдістерінің классификациясы қандай? Олардың негізінен не жатады? Оқыту әдісі мен ғылыми танымның арасындағы байланысты ашып көрсетіңіз. Таным процесінің кезеңдері қандай? Дәстүрлі оқыту мен инновациялық оқытудың негізгі ерекшеліктерін сипаттаңыз. Оқыту құралдары дегеніміз не және оған не жатады? Осымен мына жерде сіздерге міне пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.